алғыс қан қызыл қызанаққа тойғадан кейін қасым мен Қасен шежесіне апа дәмді қызанақ бергеніңіз үшін сізге рахмет деді ол алғыстарыңды маған айтпаңдар жақсы қызанақ өсірген үшін бақшаға айтыңдар балалар бақшаға жүгіріп келді де қызанақ өсіп тұрған сабақтарға бас иіп алғыс жаудырды қызанақ жапырақтары былай деп сыбырлады ол алғыстарыңды бізге айтпаңдар құнарлы қара топырақты жерге айтыңдар қасым мен қасен жерге басын иіп еңкейіп тұрып алғыс айтты мейірімді жер дәмді қызанақ өсіргенің үшін көп көп рахмет жер жұмсақ майда қара топырағын бүлк еткізіп ол алғыстарыңды маған айтпаңдар жаңбырсыз жер көктеп бақша гүлдемейді деді қасым мен қасен ауыл сыртындағы таудың басына шықты да бұлт жақындаған кезде рахмет саған жомарт бұлт сенің мейіріміңе сусындаған қызанақты жеп бір рақаттандық» деп айғайлады бұл игі еңбекті бағалай білетін балаларға бұлт былай деді ол алғыстарыңды маған айтпаңдар, нұр үстіне нұр төгіп әлемге тіршілік себетін құдіретті күнге айтыңдар екі бала қара көзілдіріктерін киіп алып күнге қаратта бар дауыспен уа әлемге тіршілік бұлтқа жаңбыр берген мейірімді күн сенің сәулеңнен нәр алған қызана қандай тәтті сол үшін саған көп көп рақмет десті ол алғыстарыңды маған айтпаңдар деді күн күлімдеп тұрып қызанақты отырғызып дамылсыз баптаған адамға алғыс айтыңдар қызанақты дәмдеткен адамның еңбегі қасым мен қасен бақшаны баптап жүрген шешесіне жүгіріп келді екеуі жарса алғыстарын айтып шықты шешесі күлімдеп тұрып менің еңбегімді бағалағандарың үшін сендерге де рахмет өздерің де бақшаға жеміс өсіріп ерінбей жалықпай күтіңдер ол өсіп өнім береді еңбектеріңе жұрт сүйсініп сендерге де алғыс айтатын болады деді